Армысыздар, ханымдар мен мырзалар. Менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Муладхара чакраның қоғамдық функциясы. Қандай функциясы болады? Сіз өзіңіз ондай жағдайға кездескен шығарсыз, енді адамдар кездесетін шығар, бәрі адамдар ондай жағдайға кездеседі. Кейбір кезде келе жатқанда бір адамға сүрінесіз, бір адамға соғыласыз, жаңа ғана жоқ болған сияқты ғой, қайдан шықты мына адам деп сондай сауалы келеді. Сол адамның муладхара чакрасы толық мөлшерінде істемейтіні осыдан белгілі болады. Былай айтқанда, муладхара чакра деген өте маңызды чакра. Ол адамның 7 чакрасының ең төменгі чакрасы. Астынан алғанда бірінші, енді төбеден алғанда 7-ші деп болады. 8-ші чакра ол 2 дзенің ортасында, 9-ші чакра бастан былай биік болады. Ол 8-ші мен 9-ші чакраны біз қарастырмаймыз. Ал муладхараның өте маңызды қоғамдық функциясы бар. Былай айтқанда, жаңағы муладхара толық мөлшерде істегенде ондай адамды жаңағы үлкен тамырлы қуатты ағашпен теңестіруге болады, салыстыруға болады, сондай аналогия жасауға болады. Осындай емендер болады ғой, тамыр тереңге кеткен, жуан жан жаққа неткен, жағы жердің ішіне топыраққа айналасын нетіп алады, қамтиды. Сондай негізді болады. Сол муладхара осы қоғамда негіз береді адамға. Адамның сондай нық қоғамда тұруының функциясы осы муладхараға байланысты. Сонымен муладхара жаңағы толық мөлшерінде істегенде ондай адам елге көрініп тұрады. Алыстан ондай адамды көруге болады, көзге түседі деген сөз бар ғой қазақтың. Сол жаңағы муладхара чакрасына байланысты. Ол бірінші функция. Екінші функциясы ол жаңағы тұрған жерінде, сол тұрғылықты жерінде, туған жері болсын, басқа жаққа көшіп барса да енді тұрғылықты жер ғой, сол жерде сол адам тұрады. Егер де оның муладхара чакрасы толық мөлшерінде істейтін болса, жаңағы айналымы жақсы, мықты, қуатты болса, ол адам сол жерге негізі мық, солай қатты тұрады. Ондай адам жаңағы өзінің орнын табады сол жерде. Сол жаңағы муладхара чакраның жұмыс жасауына байланысты. Танымал болады, адамға сыйлы болады, көрінеді, көзге түседі деген. Соның бәрі жаңағы муладхараның несі, қоғамдық функциясының нәтижесі. Ал егер де муладхараның жұмысы, айналымы бәсең болса, жаңағы солық болса, ол жаңағы солық болған ағаш сияқты. Тамырлары жіңішке, жерге түбі көпке созылмайды, содан кейін олар жаңағы су тарта алмайды, сол арқылы жаңағы ағаш қурап, солып, қурап қалады. Нәтижесінде сондай болады, иә. Сол муладхарасы жөнді істемейтін адам сондай ағашқа тең, сондай аналогия жасауға болады. Ондай адам жаңағы тұрған жерінде өзінің орнын таба алмайды. Қазақта қаңбақ деген өсімдік бар ғой, жел ұшырып жүреді әр жерге. Сол муладхарасы
адамның мұлатқарасы жаңағы жоқтың қасында болса, қуаты аз болса, сол қаңбақ шал сияқты жаңағыны ұшырып жүреді. Орын таба алмайды, қоғамға енді өзінің қажырын жүргіз алмайды, ішкім ондай адамға елемейді, ондай адамның жаңағы нелері, үлестері аузынан кетеді дегендей, сол тұмсықтының тұмсығында, қанатының қанатында іліп кетеді сол үлесі. Жаңағы мұратқарының қуаты жоқ адамдардың сондай қоғамдық нелері болады. Сондай нәтижеге келеді. Ол бір. Екіншіден, ондай адам жағы елге көрінбейді. Сондықтан ондай адамға сүрінеді, қайдан шықтың, не істеп жүрсің деп, енді елге түрткі болады. Мұратқарысы жөн істемеген адам басқа адамдарға түрткі болып жүреді. Бәрі итеріп, анда итереді, мында итереді, сол өз орнын таба алмай жүреді. Осының бәрі жаңағы мұлатхара чакраның айналымын соған байланысты. Қандай айналым болса, мұлатхара чакрада сондай күй кешеді. Жақсы, мықты, үлкен айналым болса, ол елге көрінікті, жаңағы қоғамда өз орнын табады, елге белгілі болады, сонда өзінің орнын нақты басып, сол үнді өзінің ықпалын жүргізеді, олай айтқанда жаңа қоғамға. Ал айналымы жаңағындай солып қалса, әлсіз болса, ол елге енді көрінбейді, орнын таба алмайды, оны бәрі түрткілеп, жұмыстан да босап кетеді, сондай салдарға ұшырайды. Сондықтан мұлатхара чакраның маңызы зор, оны түсіну керек, оны енді өз қалпына келтіру керек. Қоғамдық функциядан енді былай бөлек табиғи функциясы бар. Ол енді басқа бейне таспаның тақырыбы, оны бөлек қарастырамыз. Сондықтан былай қысқаша мұлатхара чакраның қоғамдық функциясын талқылап бердім. Осымен сау болыңыздар, ағайын, апа сіңлілерім.